Жыл басынан бері елімізде сауда саласы айтарлықтай өсіп, оның жалпы ішкі өнімдегі үлесі 18%-тан асты. Сауда саттықтың сала ретіндегі рөлі артып, әлеуметтік тиімділігі тұрғысынан бірінші орынға шықты. Бұл туралы Сауда комитетінің төрағасы Айдар Әбділдәбеков мәлімдеді. Саланың жыл басынан бергі негізгі көрсеткіштеріне тоқтала кетсек. Жалпы қаңтар-мамыр айларында тауар айналым 22 триллионға жетіп отыр. Жалпы жұмыспен қамтылғандар 1,5 миллион адам. Оның ішінде 730 мың бизнес субъектілері. Жалпы осы салада 36%. Жыл басынан бері 15 триллион теңгеден астам сомаға көтерме сауда жасалса, бөлшек сауданың үлесі 7 триллионға жуық болып тұр. Саланың дамуына 121 миллиард теңгеден астам инвестиция құйылды. Сауда министрлігінің өкілдері мәлімдегендей, саланың заңнамалық базасын жетілдіру жұмыстары жалғасып жатыр. Мемлекеттік қолдау аясында сауда объектілерін салу, реконструкциялау және айналым қаражатын толықтыру мақсатында пайыздық мөлшерлемесін субсидиялау көзделген. Сауда орындарының инфрақұрылымын жетілдіру мақсатында базарларды модернизациялау жұмыстары қолға алынды. Қазір 19 нысан толықтай жаңартылған, шағын базарлар, бөлшек сауда жүйелері, қоғамдық тамақтану және электронды саудамен персоналға қойылатын талаптар бірізден дендірілді. Яғни 9 ұлттық және 1 мемлекетаралық стандартқа сәйкестендірілмек. Мемлекеттік жаңа ұлттық қаталықты енгізуді жоспарлап отырмыз. Құдай қаласа салық органдарымен бірге сол ұлттық қаталықты енгізетін болса, барлық сауда объектілері сүт немесе молоко ғана деп атау керек. Сол кезде бізге жұмыс істеуге жеңіл болды. Себебі ана машина оқымайды. Варианттар көпті, вариация. Бір сүттің өзін жаңағы 50-70 варианты шығады. Ол сізге сатты ма сүт деп, сіз ары қарай атауды өзгертіп жібересіз. Сол кезде бізді қиындық туындауды да. Бірақ бұл бағытта біз үлкен жұмыс жүргізіп жатырмыз.